Баршаларыңызға ассалаумағалейкум. Мен осы инстаграмнан осындай раскрутка денег деген нәрселерді көрсем, минимально 25 мың дейді нарда. Вложение саласың 310 мың аласың дейді. Бұл лапша ғой, көрдіңіздер ме? Неге өздері өзінің ақшасын өзі айналдыра бермейді, түсінбеймін мен. Бұл рекламаға ақша құртып, мына отправить сообщение деген таргет жарнамасын шығарып қойыпты. Осыларды иландырып алады да, мысалы басын айналдырады, сосын барып мына фейк аккаунт, мысалы мына жерде мына ешқайсысы өзінің суреті емес, өзі емес, бір жерден скачать етіп алып қойып отыр. Бұның бәрін өтірік, мынаның бәрі. Сенбеңіздер, алаяқ мынау деген. Көрдіңіздер ма? Мынандай ақшам бүйтем сөйтем дейді. Бұл керемет болса деген, өзінің ақшасын өзі айналдыра бермей ме осы? Қаяққа салам дейді. Мысалы қараңыз, мына қара. Процесс раскрутка 5-7 сағат дейді. Минимальный взнос 30 мың теңгеден алдайым деген сөз ғой, короче, бір адамды. Бір адамды 30 мың теңгеден алдайым дейді. Мына видеосын қосып көрейік, мына қара. Мынандай осындай нелерді көрсетіп қояды, видеоларды көрсетеді де алдай береді адамдарды. Сақ болыңыздар. Алданбаңыздар ешқашан. Интернетпен біреуге ақша салмас бұрын, оны кім екенін танып біліп барып салыңыздар. Болмаса вообще ақша салмаңыздар бұндай. Интернеттің адамдар алаяқ, алдайды. Алдайды сондай өстіп. Көрдіңіздер ме? Ақшаны көрсетіп қояды. Нарда мысалы қайда? Бұның бәрі лохотрон ғой. Жақсы, сау болыңыздар. Видео ұнаса лайк басып, комментарий жазып кетіңіздер. Мына қара. Акция взнос 10 мың 220 мест малы дейді. Не дейді мынау? Білмеймін, әйтеуір жазып қойыпты. Мен орысшам шамалы ондай қатты емес қой. Алдайым дейді. Мынаған мен алаяқ тоқетерін айтқанда. Сенбеңіздер мынандай адамдарға. Сенбеңіздер. Мынау тұрған фотодағы өзі емес, бұл біреудің фотосын пайдаланып, осындай іс-әрекет жасап жүрген адам алаяқ мынау. Бәрі өтірік мынау. Міне. Керек болса өзінің ақшасын өзі айналдырсын. Мынау да бір жерден скач жасап алған фото. Мынау да сол. Честно, никогда не думал, что заработать деньги так просто. С тобой это стало еще проще. Ребята, кто в теме? Өзіне айналдырып ала берсін да. 250 мың теңге ақшамды алдым. Көптен көп рахмет саған. Мынандай өтірік бұл да. Өзім үйде отырған ана болғандықтан, бұл маған өте үлкен. Оңай жерден ақша жоқ. Ешқашан алдамаңыздар. Мындай раскрутка денег дегенге вообще сенбеңіздер. Сосын ана лотерея ойнатам деген әнші сынақтар болады. Бәрі өтірік, оның бәрі. Сенбеңіздер ешқашан да. Мына қара. Мынандай өтірік мынандайлардың бәрін алады да сізге көрсетеді. Жақсы, сау болыңыздар. Видео ұнаса лайк басып, комментарий жазып кете беріңіздер.